Қайырлы күн достар, бүгінгі видеомыз қалампырдың пайдасына арналмақ. Видеоны соңына дейін көруге кеңес береміз және каналға тіркеліп, лайк пен қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Жалпы қалампыр кез келген үйдің ас бөлмесінен табылатын дәмдеуіш. Оның жұпар иісі мен күйдіргіш дәмінен бөлек емдік қасиетте орасан. Бұл дәмдеуіште ежелден емдік мақсатта бірнеше дертке шипа ретінде қолданып келеді. Қалампырда А бета-каротин, С аскорбин қышқылы, Е токоферол, сонымен бірге В тобындағы дәрумендер В1, В2, В3, В4, В6, В9 осындай дәрумендерге өте бай, сонымен бірге макро және микроэлементтер калий, кальций, магниц, мыс, күкірт, мырыш, натрий, магний, фосфор және темір элементтерінің қайнар көзі болып табылады. Одан бөлек омега 3 және омега 6 май қышқылында кездестіруге болады. Осындай пайдалы әрі бағалы заттардың арқасында қалампыр қалғы емінде кеңінен қолданыста болған дәрі десек те болады. Бұл қалампырды сонымен бірге дәмдеуіш ретінде құрамындағы заттарын қарайтын болсақ және оны қолданатын жерлеріне тоқталатын болсақ, бұны балық, саңырау құлақ, көкөніс, жеміштікті консервілеу немесе маринаттау кезінде қолданады екен. Сонымен бірге палау, қуырылған ет, сорпа, тұздық, ет және балық тағамдары, дірілдек, яғни холодец, паштет, шырынға пайдалануға болады екен. Қалампырдың пайдасы қандай? Кез келген үйдің ас бөлмесінен табылатын дәмдеуіштің бірі қалампыр. Оның шайдың шырайын келтіретін жұпар иісінен бөлек емдік қасиетінің де орасан екенін біреу білсе біреу білмес. Бұл ежелден емдік мақсатта бірнеше дертке шипа ретінде қолданылып та келеді. Қалампырдың бір жылдық және көп жылдық болып өсетін түрлері бар. Оның Азияда, Африкада, Еуропада шөп және бұта болып өсетін 300-дей түрі белгілі. Сонымен бірге ТМД елдерінде 80-ге жуығы өседі. Өсімдік топтаны өседі және гүлінен эфир майы алынады. Қалампырдың бірнеше түрі декорация ретінде теплицалар мен құмыраларда өсіріледі. Кейде шалабұта түрлері де кездеседі. Қазақстанның далалық аймақтарында, су алабындағы шалғындарда, тасты төбе баурайында, шалғынды тау бөктерінде 29 түрі кездеседі. Бойының биіктігі 15-20 сантиметрдей, жапырағы таспа немесе қандауыр тәріздес болады. Емдік мақсатта өсімдіктің жер үстіндегі бөлігін гүлдеп тұрған кезінде жинайды. Қалампырдың емдік қасиеті жоғары. Халықтық емде тұнба, қайнатпа ретінде қолданады. Тұнба үшін бір қасық қалампырды 1 литр қайнаған суға салып, тұндырып қоясыз. Шамамен жарты сағат өткен соң тұнбаны сүзіп алып, ем ретінде қолдануға болады. Ауыз қуысы ауруларын емдеуге қабілетті. Нақтырақ айтқанда, ауыз улығанда, кариес түскенде, ауыздан жағымсыз иіс шыға бастағанда қалампырдың көмегіне жүгініңіз. Ем үшін бір тал қалампырды ауызыңызға салып, 15 минуттай шайнайсыз. Емді 1-2 рет қайталаған соң-ақ оң нәтиже береді. Қан қысымыңыз түсіп кетсе, ауызыңызға дереу қалампырды салыңыз. 1-2 дана қалампырмен 10 минуттың ішінде қан қысымын қалпына келтіре аласыз. Тамағыңыз ауыра бастағанда, ангина кезінде бадамша безі қабынғанда қалампыр тұнбасының көмегіне жүгініңіз. Күніне 2 рет тамағыңызды шайыңыз, ауруыңыздан тез-ақ жазыласыз. 18-ші ғасырдың өзінде қалампырды ауыз қуысының ауырсынуын басуға қолданған. Оған себепші оның құрамындағы эвгенол заты. Сондықтан күнделікті тіс тазартуға құрамындағы эвгенолы бар немесе қалампыр сығындысы бар тіс пастасын қолдануға болады. Тісіңіз қатты ауырса, қалампырдан мынандай дәрі жасауға болады. Әйнегі тысқа жарты шай қасық қалампыр ұнтағын жарты шай қасық кокос майымен араластырыңыз. Осы қоспаны тіс щеткасымен ауырған тісіңізге салыңыз. Оны күніне 3 рет қолдана аласыз. Сондай-ақ қалампыр майы денедегі жарақат пен іріңді бөртпенің ізін қалдырмай жазады. Майды дайындау үшін 100 мл зәйтүн майы мен 10 грамм дәмдеуішті араластырыңыз. Оны орташа отқа қойып, қайнауға дейін жеткізіңіз. Дайын болған майды сүзіп алып, шыны ыдысқа құйыңыз.
Yemdik mayda мейлінше тоңазытқышта сақтауға тырысыңыз. Буын ауруларында қалампыр майымен емдеген тиімді. Алдымен майды қыздырып аласыз. Сосын ауырған орынға сіңдіріп жағыңыз. Сыртынан жылы орап 10-15 минуттай тынығып жату керек. Ал сыздауық шығып жаныңызға батса, онда теріңізді қалампыр тұмбасымен сүртіңіз. Қант диабетімен ауыратындарға қалампыр тұмбасын ішуге кеңес береміз. Бұл да өз кезегінде дертіңізге дауа болып, саулығыңызды сақтауға көмектеседі. Қалампыр антисептикалық және ауруды сездіртпейтін қасиеттер арқылы салқын түйімен тұмау кезінде тез жазылуыңызға септігін тигізеді. Қалампырдың құрттан да құтқаратын қасиеті бар. Ол үшін күн сайын шым-шым қалампырды ішке қабылдайсыз. Бір ескеретін жайт, қалампырдың мөлшерін күн сайын көбейтіп отыру керек. Алғашқы күні шым-шым, екінші күні шай қасықтың ішімен қабылдайсыз. Емді айға жалғастырасыз. Бір айға дейін бір ас қасыққа жеткізуіңіз керек. Достар, видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналға тіркеліп, лайк пен қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Сіздердің болмашыған әрекеттеріңіз бізді шабыттандырады. Қазақ шаһарының дамуына өз үлестеріңізді қосып кетіңіздер.